Ресейлік дәрігердің айтуынша, балалар ересек адамдарға ешқандай да қауіп төндірмейді, сондықтан балалардың маска тағуы міндетті емес. Ресейлік дәрігер және тележүргізуші Елена Малышева Қазақстанда шыққан жаңа қаулыға қатысты өз пікірін білдірді. Instagram желісінде қазақстандықтардың бірі Елена Малышевадан балаларды да далада маска тағуға міндеттейтін қаулыға қатысты пікірін сұраған болатын. Дәрігердің айтуынша, бұл дұрыс емес. Америка Құрама Штаттарында маска киген екі бүлдіршіннің өлімі тіркелген болатын. Балалардың тыныс алу жүйесі толық жетілмеген. Бұдан бөлек олар ересек адамдарға ешқандай да қауіп төндірмейді дейді танымал тележүргізуші. Сондай-ақ Малышева ақштың педиатрлар қауымдастығына сілтеме жасай отырып, балалар мен әлеуметтік қашықтық сақтаудың да қажеті жоқ екенін айтып отыр. Айта кетейік, 30 шілдеден бастап қазақстандықтар далада маска тағуға міндеттеледі. Бұл туралы еліміздің бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысында жазылған болатын. Кейін денсаулық сақтау министрі Алексей Цой бұл норманың да балаларға қатысы бар екенін айтты. Ол бетпердені барлық қоғамдық орындарда міндетті түрде тағу қажеттілігін атап өтті. Кейін денсаулық сақтау министрі балаларға көшеде маскасыз жүруге рұқсат берді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.